Әндер әдеттегі таңшолпан бағдарламасы үзілістің алдында уәде бергенде дәл қазір студиямызға ерекше мейманымызды шақырғымыз келіп отыр. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің тарихтағы ең жас депутаты Мәди Ахметов. Бүгін біздің студиямызға қонақта. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Енді сізге Мәди Мырза деп сөйлейтін болдық. Жас келсе еске дейміз. Әрине. Қош келдіңіз. Мәди. Көңкіға. Ага, сәл жақында отсаңыз болады. Астанада суына үйрену керек. 5 жыл ғой, 4 жыл ма? 5 жыл. 5 жыл ғой, енді бұйырса Елордада тұрасыздар. Үйреніп жатсыз ба, жаңа мен деп көшіп келдіңіздер ғой? Жоқ, әлі көшкен жоқпыз. Енді осы жақын арада. Жақын арада көшесіздер. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, тарихта алғаш рет ең жас депутат. 25 жасар депутат бұған дейін болмаған. Бір ерекше жауапкершілікті сезініп тұрсыз ба осы ретте? Әрине, ерекше емес, үлкен жауапкершілік сезінесің. Өйткені бұл жерде тек қана бір 10-15 адам үшін емес, жалпы Қазақстан халқы, Қазақстан жастары өмір сүретін заңдар қабылданады. Ең жоғарғы заң шығарушы орган болғандықтан әрине үлкен жауапкершілік бар. Оны сезініп отырмын, біліп отырмын. Сондықтан енді барлық өзімнің күш-жігерімді салып еңбек ететін болам деп ойлаймын. Бұйырса, әрине, бізде сенімдіміз. Бір жағынан біз жастар қуанып отырмыз, себебі парламентте, мәжілісте жас депутат жастардың қалай айтсақ болады, мұңын жеткізет деген ойдамыз. Қазіргі таңда енді осы тұрғыда жоспарларыңмен бөлісе отырсаң, парламенттегі жастардың қандай мәселелерін көтеру керек? Енді өздеріңіз жақсы білесіздер, Қазақстанда 18 бен 35 жас аралығындағы жастардың санатын алатын болсақ, 5 миллионнан астам бұл жастардың санатында. Яғни еліміздегі әрбір үшінші тұрғынды біз жастардың категориясын жатқыза аламыз. Сондықтан да әрине, мына жаңадан бір нәрсені ойлап табудың қажеті жоқ, күнделікті қажеттілік. Ол жақсы университетте білім алып шығу, сапалы кадр дайындау. Қазір енді онымен бізде қиыншылықтар бар. Өкінішке орай көптеген жекеменшік университеттер жаңағы тек қана диплом берумен айналысып жатыр. Нарықтың сұранысымен жаңағы университеттер жоғарғы оқу орындары дайындап жатқан кадрлардың бір бірімен сәйкес келмеуі. Яғни 70%-дан астам қазақстандықтар, жас мамандар өзінің мамандығы бойынша қазір жұмыс жасап жүрген жоқ. Оны ретке келтіруге болады, арнайы заңдарды қабылдап, сонымен қатар жаңағы университеттердің білім сапасын тексеру арқылы, арнайы рейтинг жасау арқылы бұл жұмыс қазір жүргізіліп жатыр. Енді екінші мәселе бұл жұмыс орындарын ашу. Енді өздеріңіз білесіздер, жаңа жұмыс орындары болғаннан кейін жастарды сол жұмыс орнына тарту, өйткені бір емес қос диплом алып жұмыссыз жүрген жастарымыз бар. Солардың мәселесін көтеру. Енді білім алғаннан кейін олар әрине білім алып жұмысқа тұрғаннан кейін отбасын құрады. Отбасын құру үшін ол міндетті түрде үй мәселесі, пәтер мәселесі туындайды. Яғни қазіргі таңда жүзеге асып жатқан бағдарламаларды одан да оңтайландыру, жеңілдету, яғни жарна жағынан болсын, жаңағы құятын алғашқы ақшасы жағынан, немесе жаңағы жылдық көрсеткіштері болсын, жаңадан бағдарламаларды жүзеге асыру, іске қосу. Мысалға Алматы қаласында Алматы жастары 3.0 тұрғын үй бағдарламасы жүзеге асып жатыр, республикамызда алғашқылардың бірі болып. 5%-дық жаңағы үстемақымен 15 жылға дейін, 20 жылға дейін жас отбасыларға, жас мамандарға үй мен қамтамасыз ету мәселесі жолға қойылған. Соны республика деңгейінде сонда бағдарламаларды әр өңірде ашса деген өзімдік бір жоспар ойым бар, ұсынысым бар. Одан бөлек енді мына жастардың бос уақытты тиімді өткізу. Ол тек қана қазір менің мақсатым емес, осы президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы өзінің соңғы жариялаған жолдауында әрбір елді мекенде, әрбір ауылда мына жастарды спортқа баулайтын, мына тегін домбыра үйірмелері, тегін мына спорт үйірмелерін ашуды, яғни бос уақытты тиімді өткізуді ұйымдастыруды тапсырған болатын. Сол бойынша да қазіргі таңда мысалға дәл сол, мен енді өзім Алматы қаласынан ұсынылып, Алматы қаласынан сайланып отқаннан кейін бізде мысалға мына ескі форматта кітапханаларды жаңа коворкинг форматқа жаңағы модернизациядан өткізіп, кітапханалардың ішін қолайлы етіп, қызығушылық тудырып, сол арқылы жастарды сол жерге тарту. Яғни бұны да біз республика көлемінде жүзеге асыруымызға болады.
енді жастар тек қана бір категорияға бөлінбейді. Жаңа жас отбасымыз бар. Жас отбасылардың арасындағы қазіргі таңда Қазақстанда ең көп бұл ажырасу фактілері. Онда, иә, әрине өкінішті, бұны да бір жағынан қолға алу. Енді мәселе көп. Мына оның үстіне пандемия бәрін көрсетті. Тек қана жастар саласында емес, білім саласында, медицина саласында, әлеуметтік салада кемшіліктер бар. Сол кемшілікті түзейтін осы алдағы 5 жылда партия жоспарлап отқан жобаларын бәрін жүзеге асырып, расымен де біздің қазақстандықтарға бір жағдайын жақсартуды көздейміз. Соған жұмыс жасайтын боламыз. Енді тарихтағы ең жас депутат болғанымен, осыған дейінгі шақырылымда Геннадий Шиповский 26 жаста болған. Мен 25-ке толықтай толдым, 26-ға кеттім. Енді кішкене ғана айырмашылық болмаса, енді көп айтады ғой, жастарға жол беру керек, жастар барсын, жастар келсін деп. Сондықтан да енді тырысып, бар күш-жігерімді салып еңбек ететін болдым. Жаңа енді Мади, өзіңіз айттыңыз, сіз Нұр Отан партиясының атынан ұсынылдыңыз, сайландыңыз депутат ретінде. Енді партияның сайлауалды бағдарламасында бір 5 жылдық жоспар бар. Сол жоспарды жүзеге асыруда парламент мәжілісінде, мәжіліс қабырғасында өзіңіздің өзге де қандай ұсыныстарыңызды жүзеге асыра аласыз? Осы жоспар аясында партияның нақты. Түсінім. Рахмет көп-көп. Жаңа жоғарыда да айтып өткен, негізгі айтатын ұсыныстар, мәселелер. Одан бөлек өздеріңіз жақсы білесіздер, егер бұрын жаңағы бір ғана республикалық бағдарлама болса, қазіргі таңда ол бағдарламалар әр өңірге бөлінген. Мысалға алайық, жаңағы Алматы қаласы. Алматы қаласында 8 аудан бар. Яғни 8 ауданның 5 жылдың ішінде қай ауданда қанша мектеп, қанша аурухана, қаншама жаңағы жол жарықтандыру, жолды жөндеу, жаңағы құбырды қалпына келтіру, немесе балабақша ашу деген сияқты өткір-өткір мәселелерді жинақтап алып, қазіргі таңда партия 216 жол картасын дайындап отыр. Яғни бұрын бізде бір жалпылама ғана, мысалға Қазақстан бойынша 800 мектеп салынады десе, оны біз білмейміз, қай жерде салынады, қашан салынады, кім салады, қашан салынып болды, ашылды ма, жабылды ма, оны көбіне түсінбей жатады. Ал қазіргі таңда әрбір елді мекенде бағдарлама дайындалған. Мысалға 2022 жылы жаңағы Алматы қаласында Алмалы ауданында жаңағы екі мектеп ашылатын болады, екі балабақша ашылады деген сияқты. Сол жердегі жергілікті атқарушы билік органдары, сонымен қатар партияның өкілдері бақылауға алып, соны жүзеге асыратын болады. Одан бөлек, біздің бағдарламамен қатар Жастар Отанға 2025 бағдарламасы қабылданды. Жастан жастар қанатының 5-ші съезінде елбасының мақұлдауымен бұл жерде негізгі осыны жаңа мен айтып өткен дәл сондай 216 жол картасының аясында 5 жылдың ішінде нақты индикаторлық көрсеткіштермен қаншама спорт алаңы ашылады, қаншама жаңа кинотеатр ашылады. Әрбір сол бағдарламаны алып танысқан адам өзінің елді мекенінде, өзінің ауданында, өзінің облысында жастарға қатысты не жасалатындығы жайлы ақпарат алуға мүмкіндік алады. Одан бөлек мына ауыл жастарына көңіл бөлу, ауыл жастарын қолдау, оның ішінде мына 30 мың сол жастарды өз кәсібін ашуға қысқа мерзімді курстардан оқытып шығару. Кейіннен барып сол кәсіпті ашуға қайтарымсыз, яғни жас кәсіпкер деген жобаны естіген боларсыз, қайтарымсыз несие беру. Яғни бұның бәрін қарап тұрсаңыз, әлеуметтендіру, жастарға жағдай жасау. Енді біз қазір көз жұмып қарай алмаймыз ғой, жастарымыз сыртқа да кетіп жатыр басқа мемлекеттерге. Сол мәселелердің бәрі өте ушығып тұр, қордаланып тұр. Соларды көтеріп, жеткізіп, бір шешімін тауып, соған нақты жүзеге асатын шараларды қолданамыз. Енді бұйырса енді сәтті жүзеге асады деп сенеміз бізде. Енді Мәди, өзіңізден басқа биыл енді бір ерекшелік ол жастар квотасы болды парламентте. Өзіңізден басқа өзге де жастар бар. Солар туралы айтып өтсеңіз, тек қана сіз емес, енді жастардың мәселесін көтеретін өзге жаңа депутаттар туралы айтып өтсеңіз. Енді мен басқа партияларды әлі танысып үлгермедім олардың тізімдерімен, бірақ өзіміздің Нұр Отан партиясының тізімінде жастар квотасы да, әйелдер квотасы да сақталған, толықтай қамтамасыз етіп отыр. Бұл да біздің партияның баршаға тең мүмкіндіктер жасап отырған бір көрініс шығар, белгісі нақты іс жүзіндегі. Оның ішінде мысалға жастармен көп жылдар бойы жұмыс жасап жүрген, мысалы бізде жастардың категориясы Біріккен Ұлттар Ұйымының
стандарттарына алатын болсақ 35 жасқа дейін. Біздің заңнамамыз бойынша 29 жасқа дейін, 18 мен 29. Енді қазір біз көбінесе сол Біріккен Ұлттар Ұйымының стандарттарына қарай өзгертуді. Иә, өзгертуді кішкене соған қарай бет бұрамыз ғой. Сол себептен де мысалы көп жылдар бойы жастармен жұмыс жасап жүрген Елнұр Бейсембаев мырза. Жастарға төрағасы. Одан бөлек Вера Кин мына волонтерлік қозғалысты ашып национальная волонтерская басында тұрған азаматша. Одан бөлек енді алдыңғы шақырылымды толықтай атқарып шыққан қазақ тілінде судай сөйлейтін Геннадий Шиповских, ол да жастардың мәселесі бойынша, жұмыс жастардың мәселесін көтеру бойынша. Сондықтан Тілектес Адамбаев бизнес саласында, стартап саласында жүрген жастардың мәселесін көтеріп, соларға жағдай жасау бойынша. Сондықтан да ойлаймын, мына парламент қабырғасында мәжілісте жастардың үні естілетін болады. Жастардың арнайы квотасы сақталған. Сондықтан расымен де тек қана сөзбен, тек қана қағаз жүзінде емес, іс жүзінде осы жастарға 5 жылдың ішінде қолайлы жағдай жасауды көздейтін боламыз. Тамаша, енді бұйырса Мәди, өзіңізге және өзге де жастарға сәттілік тілейміз. Алдағы осы 5 жылда, 5 жыл бойы менің ойымша біздің студиямызда жүзеге асқан жобалар туралы, тұсаукесерлер туралы келіп осы студияда бөлісесіз деген ойдамыз. Қымбатты көрермендер, бүгін бізде студияда қонақта болған тарихтағы ең жас депутат, Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Мәди Ахметов. Тағы да алғыс білдіреміз. Ал біз, қымбатты көрермендер, әсем әнмен бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз.